Бұдан былай аманаттың бастауыш партияларының орталыққа кіріптарлығы азаяды. Себебі бұған дейін өңірлердегі саяси ұйым жарналары аппаратқа түсіп отырды. Енді үлестің 20% өздеріне қалады. Бұл жергілікті жерлердегі саяси ұйымдардың өз деңгейінде нақты істерді атқаруына мүмкіндік береді. Сондай халықтан түсетін өтініштер мен шағымдарды сараптау әрі сұрыптау заманға сай емес. Жұрттың талап-тілегіне уақытылы жауап қату үшін заманауи ақпараттық технологияны пайдалану керек. Биг дата арқылы жүргізілетін болса, мен ойымша, бүгінгі мынау шағым арыздардың келіп түсіп жатқан, халықтан түсіп жатқан аманаттың ішіндегі хаос, ақпаратты хаос, соның бәрін орын-орына қойып, жеке-жеке қарастыруға және жұмысты белгілі бір бағытқа әр депутаттың мүмкіндігін дұрыс пайдалануға өзінің әсерін тигізеді деп ойлаймын. Меніңше партия санына емес сапасына деген қағидаға сай өзгеріп жатыр. Барлық бюрократиялық аппарат пен кеңестер құрамы қысқарады. Демек, әсіресе басшылық ұжымның оның ішінде бюро мүшелерінің жауапкершілігі артады. Әрқайсының нақты бағыты болады. Бауырлас елдердің бір-бірімен соғысып жатқанын көру қиын. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов Украина мен Ресейге қатысты осылай деді. Спикер осы жағдайды шешу үшін Қазақстан қандай үлес қоса алатынын айтты. Это наши братские страны. Әрине, Украина мен Ресей біздің бауырлас елдер саналады. Бізге осы шиеленіс ауыр тиіп тұр. Сондықтан адамдардың өмірі қиылып жатқаны, қалалардың талқандалып жатқаны қиын жағдай. Қазақстан қалай көмекті салады? Бұл тұрғыда кеше мемлекет басшысы тиісті мәлімдеме жасады. Біз келіссөз жүргізуге қатысты көмек көрсете аламыз, яғни осыған тиісті алаңды ұсына аламыз.